Грекияның құқық қорғау органы 140-тан астам Украина теңізшісін заңсыз миграциямен айналысқан үшін сотқа тартқан. Оның ішінде 100-ге жуығы тергеу изоляциясында қамалып, жақын уақытта жариялануы тиіс сот үкімін күтуде. Атап өту керек, Греция соты заңсыз адам тасыған теңізшілерді 150 жылға дейін бас бостандығынан айыруы мүмкін, және ондағы түрмелердің жағдайы өте нашар. Мұндай қатаң жазаға қарамастан Украина азаматтары неге қылмыстың осы түріне құмар? Айда Қыдырбай жауап іздеп көрді. Бүгінде заңсыз миграция, заңсыз қару-жарақ және есірткі сату сияқты әлемдегі ең ауыр қылмыстық бизнес болып саналады. Әсіресе Грекияның географиялық орналасуы заңсыз көші-қон қозғалысы үшін ең қолайлы аймақтардың бірі. Дәл осы ел арқылы Түркиядан ағылған Сомали, Сирия және Ауған иммигранттары Еуропа аумағына жетуге асық. Дәл осы қашқындарды Италия және Еуропаның өзге еліне, көбінесе Украина теңізшілері заңсыз жеткізеді. Происходит следующим образом. Мы знаем непростую экономическую ситуацию в Украине. Жағдай былай, алдымен елдегі қиын экономикалық жағдайды ескеру қажет. Бұл қылмысты іске Одесса маңындағы теңізшілер көп араласады. Олар Грекияға бірнеше рейс жасайды. Және біздің статистикамызға сай, сол теңізшілердің 10%-ке жуығы осындай заңсыз миграциямен айналысады. Грек заңы қатал. Қылмысқа қатысы бар адамды 20-40 жылға дейін бас бостандығынан айыруы мүмкін. Тіпті 150 жылға дейін түрмеге отырғызу фактісін кездестірдім. Алайда Украина азаматтары ары кетсе 8 жыл ғана отырып, туған еліне депортацияланады. Грекияның құқық қорғау органы 140-тан астам Украина теңізшісін заңсыз миграциямен айналысқан үшін сотқа тартқан. Оның ішінде 100-ге жуығы тергеу изоляторында қамалып, жақын уақытта өтуі тиіс сот үкімін күтуде. Адвокат Барашковтың айтуынша, украиналық теңізшілерді мұндай қылмыс түріне ең алдымен жұмыссыздық пен қаражат тапшылығы итермелейді. Украинские моряки занимаются этим делом. Украиналық теңізшілер бұл қылмысты іспен қомақты қаражат үшін айналысады. Заңсыз тасымал үшін сияқы көлемі үлкен. Мысалы, бір реттік рейс үшін капитанға 7000 евро, әр команда мүшелеріне 2-3-4 мың евро төленеді. Құқық қорғау органдарына бұл теңізшілер біз білмедік деп ақталады. Алайда бұл жалған ақпарат. Бәрі білет, біле тұра тәуекелге барады. Ең өкініштісі, заңсыз көші-қон тасымалы үшін ең нашар кемелер қолданылады. Ескі кемемен бірге ондаған адам суға батып кетуі мүмкін. Грекия соты теңізшілерге ешқашан жеңіл жаза қолданған емес. Олар міндетті түрде мұндай іспен айналысқан не қатысы бар адамды қылмыстық жауапкершілікке тартып, 20-дан 150 жылға дейін түрмеге тоғытуы әбден мүмкін. Аида Қыдырбай, Петр Бареко, Хабар 24, Украинадан.